منهج قديم والله، ميبل مسكتين بالنص، وش قديم صوب برغرس كل من دغو بيكتبه. Зағип жандармен көзі әлсіз көретіндерге арналған облыстық кітапхананың жыл сайынға 3 маусымда арпалысатын мәселесі осы. Мәдени ошақтың қазіргі мүшкіл жағдайын бізге өзге емес кітапхананың басшылығы, яғни директорының орынбасары айтып арызданып жатыр. Ләззат Темірбаеваның айтуынша, табиғаттың қайбір құбылысы жауын мен шашынның салдарынан кітапхананың іші әркес көлдеп кетеді. Еден көтеріліп көгерген иіс қолқаны қабады. Ал қазір кітап қорындағы жүздеген жинақ шатырдан аққан суға малынып, жарамсыз күйге түскен. Кіреберістермен бәрі су алды бізде. Ыстық су мынаның бәрін көтеріп жіберді. Иісін өзгертті мына жеріміздің. Содан кейін біз кешегіде мына көтеріліп шыққан екен, оқырмандарымыз, зағип оқырмандар ғой, іс шараға келе жатқанда неғымасын деп мынау көнерген болса да кілемдерді төсеп, мынау жаңағы арасына мына көтерілген жерлердің бәріне скотч жапсырдық. Өзіміздің қолымыздан келгенін жасадық. Біраз кітабымыз сырап болды. Ол жерден жаңағыдай осы мынау жылу жүйесі дейміз, соның суы кеткен, одан мына төбеден су аққан, сонымен біраз кітаптарымыз кетті, сырап болды. Шамамен бір данасы 500 дана, аталымы бір 130-150 дейді аталым кетті кітапты. Брайльша кітаптар. Өкінішке қарай, қазір тосын апаттардың салдарынан кітапхана үлкен шығынға ұшыраған. Материалдық қана емес, рухани да. Себебі бұл жағдай оқырмандардың азаюына да әкеліпті. Кітапханашылардың сөзіне сенсек, осыдан 9 жыл бұрын жөндеуден өткен кітапханадағы жиһаз жабдықтар да қирауға шақ тұр. Ал жылдар бойы мез еткен жылу мәселесі де биыл жекешелендіріліп шешілді делінгенімен, оның өзі мардымсыз. 2018 жылдың 1990-ында жеткізілген жылу құбырлары техникалық талаптарға сай емес. Сапалы жасамағаннан кейін бәйтеуір жаңағы кешегіде авария болып, мынау оқу залымыздың жаңағы су алып кетті біраз. Одан кейін жаңағы ана трубаларын изоляция жасау, жылу жүйесін изоляция жасау деген жағдай жасалыну керек деп. Кілемдер енді біраз жыл болды бұның алғанына, 10 жыл болып қалды. Талап арызымызды біз өзіміздің кітапханашылар тарапынан жазып береміз. Айтылады оның барлығы. Осындай бізге мынандай стила, нерге кітап сөресі керек, мына жерге мынандай нелер керек деп. Ал бірақ жаңағыдай жылдың соңында бәрін қысқартып тастады деген сөз естиміз біз. Мәдениет басқармасындағы нелерден. Таңданатыны сол, кітапханадағы осы және өзге де мәселелерге жауапты мекеме жауапкершіліктен жалтарған сияқты. Себебі облыстық мәдениет және тілдер дамыту басқармасының мамандары мәселеден бейхабармыз деп міз қақпады. Даже жыл басталмай тұрып нақтыланады, белгіленіп. Сол кезге дейін олар ұсыныстарын беріп, заявкаларын берсе, сол кезде ол бюджеттің қаржы бөлдіруге енгізілетін еді. Мүмкін олар бермеді ма, білмеді ма ол жағын. Қадағаламайсыз ба? Бізге ол жағы мәліметін берсе, біз барып көреміз. Ол бюджет, өзіміздің 5 облыстық кітапханаға ақша бөлінбейді емес, бөлінеді материалдық техникалық базаға. Бүгінгі жылғы жұмыста қай жылы жүрмейді кітапханаға? Оны қазір көру керек, олардың несіне мәліметтеріне қай жылы жүргізген. Мен айтып тұрмын ғой, нақты қай жылы жүргізген, мен айта алмаймын. Бүгінде зағип жандар мен көзі әлсіз көретіндерге арналған облыстық кітапханада барлығы 155034 кітап бар. Оның 74718-ін арнайы бедерленген, яғни брайль түріндегі жинақтар құрайды екен. Бірақ елімізде емес, Ресейден тасымалданатын осы бедерлі құны қымбат туынды жинақтардың саны әлі де азаюы, кітап қорының еселей кемуі мүмкін. Себебі жауапты басқарма өкілдері бұл мәдени ошаққа көңілдің қашан бөлініп, күрделі жөндеудің жүретінін нақ басып айта алмады.